Құрамында PM2.5 бөлшектері көп ауамен тыныстау қандағы қант деңгейін көтереді және екінші типті қант диабетмен ауру қаупын арттырады. Үнді ғалымдары деріде зерттеу жүргізіп осындай қорытындыға келген. PM2.5 бұл ауадағы қатты микробөлшектер мен сұйықтықтың ең кішкентай тамшылары. Олар биологиялық кедергілерден өтіп ағзаға енеді. Сондықтан адам денсаулығына қауіп төндіреді. Жалпы қоршаған ортадағы өзгерістер көптеген аурудың белең алуына себеп болды. Соның бірі қант диабеті. Қазақстанда қант диабетінің таралу көрсеткіші қандай және оны тоқтату жолдары бар ма? Тілші материалында. Қазақстанда қант диабетімен ауыратын пациенттердің саны жыл сайын 14%-ке өсіп отырады. Соның ішінде бірінші типтегі қант диабетімен кішкентай балалар ауырса, екінші типтегі қант диабеті ересек адамдарда көп кездеседі. Науқастар саны артқан сайын дәрігерлерге де сұраныс жоғары. Мәселені шешу үшін қант диабетін емдейтін мамандарды дайындауға ден қойылды. Биылдың өзінде мемлекеттік қаражатқа 55 эндокринологты оқытып жатыр. Дегенмен оқу бітірген ақ халаттылардың көбі жеке меншік мекемелерде жұмыс істеуді жөн көреді. Басты себеп – жалақы айырмашылығы. Проблема неден болып тұр? Проблема қазір резидентураға көбісі платны түседі. Ақылы түскеннен кейін олар өздері оқиды да өздері жұмыс іздеп қалалы жерде қалып қояды. Өйткені олар өз ақшасына оқыды. Ал грантқа түскендерді қазір сол грант иесі не барып жұмыс істейді. Жеке орталықтардағы айлықтары олардың 500 мың. Мемлекеттік неде 200-ақ мың. Қант диабеті жалғыз бізде емес, дамыған мемлекеттердің көбінде бар кесел. Мысалы, Қытайда 92 миллион, Индияда 45 миллион адам ауырады. Ең аз науқас Жапонияда. Ал Қазақстанда 500 000-ға жуық адам осы диагнозбен есепте тұр, дейді дәрігер. Аурудың таралуына түрлі себеп бар. Оның ішінде семіздік, тұқым қуалау және экология. Здесь проблема не в несовершенстве системы здравоохранения, проблема в отсутствии диабетической настороженности. Халықаралық диабет федерациясының дерегіне сай, Қазақстандағы қант диабетіне шалдыққандар саны 800 мыңнан асады. Одан бөлек намат зерттеулерде шын мәнінде сырқаттанғандардың саны ресми статистикадан әлдеқайда көптігін көрсетті. Бірақ басты мәселе денсаулық сақтау жүйесінің жұмысында емес. Проблема адамдардың қант диабетіне немқұрайлы қарауында. Оған дәлел ауру бастапқы сатысында емес асқынған кезде ғана анықталады. Қант диабетін ерте анықтау үшін скринингтік бағдарламалар жұмыс істейді. Жауапты ведомство оған мүмкіндік беріп отыр. Бірақ біздің азаматтар тегін скринингке баруға асықпайды. Түрлі пікір тыңдай келе қант диабетін тоқтатуға бола ма деген сауал туындайды. Отандық ғалымдар жапондық әріптестерімен бірігіп осы сұраққа жауап іздеуде. Мамандар калориясы өте аз қанттың көмегімен екінші типтегі диабетпен күреспек. Зерттеуге Жапон тарапынан 4 адам және қазақстандық 15 маман қатысады. Ғалымдар осы айда жобаны гранттық қаржыландыруға ұсынуды жоспарлап отыр. Қазақстанның әрбір азаматы орташа 4,5 килограмм қант пайдаланады. Статистикада бар. 7,2%-ға биылғы жыл өсті ол пайдалану. Ол қант диабетіне келтірмей неге келеді? Вареньеге салады, неге салады, күнделікті дүниежүзілік денсаулық сақтау ұжымы қазір қантты пайдалану жолдарын азайту туралы шешім қабылдап отыр. Сондықтан да мына ғалымдардың неге іздеп жатыр? Ғалымдардың іздеп жатқаны калориясы аз қантты табу. Сондай қантты қазір тапты. Ноль калория дегенде байқаңыз, егер де кофеге неге бір қасығын салғанда тәттілігі қанттағы қанттан 200 есе тәттілігі. А бірақ калориясы жоқ. Ғасыр дертіне айналған ауруға қатысты түрлі дерек көп, бірақ диабет деген диагноз қойылған жандардың өзі кейде оның салдарын елеп ескермеуі мүмкін. Сондықтан науқастарды қолдап дұрыс бағыттау үшін емханаларда диабет мектептері жұмыс істейді. Онда инсулинді дұрыс пайдаланып, тамақтану тәртібін қалыптастыру жайлы дәрігер кеңесі беріледі. Ал дені сау азаматтарға ақ халаттылар скринингке қатысып, қандағы қант деңгейін қадағалап тұруды еске салады. Ғазиза Мұхамеджанова, Ербол Дайыров, Хабар 24.